Тату үйдің бақыты тасыр, ұрыс-керіс үйдің ырысы қашар. Жолдасы көптің олжасы көп. Қимас досың сұраса, қимасыңды бересің. Сыйласу екі кісіге бірдей. Туысы жақын жақын емес, қонысы жақын жақын. Татулық табылмас бақыт. Досыңды мақтағаның, өзіңді жақтағаның. Ағаш тамырымен, адам досымен мықты. Ұрыстың мерейі ерлік, ырыстың мерейі бірлік. Жаман жолдастан мықты таяқ. Жолдасты жол айырады. Дос сыртыңнан мақтар, дұшпан көзіңе мақтар. Дұшпан күлдіріп айтады, дос жылатып айтады. Досың дос болғанға шаттан, дұшпанмен дос болудан сақтан. Дұшпаныңнан бір сақтан, жаман достан мың сақтан. Жаман достан жақсы дұшпан артық. Қасың менен досыңды қас-қабағы танытар. Ауыл итінің достығы сүйек тастағанша. Күлме досыңа, келер басыңа. Адамның көңілі бір атым насыбайдан қалады. Ерегескен ел болмайды, есептескен дос болмайды. Досы көппен сыйлас, досы азбен сырлас. Екі жақсы қосылса, өлгенше дос болады, екі жаман қосылса, өлгенше қас болады. Дос таппай көңіл тыным жоқ. Көршің қолайлы болса, қораң кең. Жолдасың жақсы болса, жолым ұзын деме, жолдасың жаман болса, қолым ұзын деме. Қадіріңді білгің келсе, көршіңнен қарыз сұра. Елсізде ит те жолдас. Тар жерде табысқан, кең жерде келіседі. Досыңа ат берме, ат берсең ақырын жүр деме. Досы жоқ адам, тұзы жоқ тағам. Жылқы кісінескенше, адам сөйлескенше.